Есігімізде неген қасиетті ереже байының құрметіне орай Шымкент қаласындағы орталық Ақмешітінде қайырымдылық шарасы өтті. Күшіміз бірлікте акциясы аясында ұйымдастырылған қамқорлыққа шаһарымыздағы 100-ге жуық мұқтаж отбасы қамтылды. Күнделікті тұрмысқа қажетті азық-түліктен басқа сүт, май, тұз секілді барлық өнімдер толығымен қайырымдылық сөмкесіне жинақталған. Жамағаттың ризашылығын тудырып, мейірімге толы мешіт қызметкерлерінің сөзі жандарын жадыратты. Қаланың бас имамы Бағдаулет Әбдірахманов жиналған жамағатқа ереже байының қадір қасиеті жайында айтып келіп, сауапқа толы бұл айды жақсы адамдармен өткізіп, мейірімді болуған деді. Біздің ата-бабаларымыз осы ереже байы кіргеннен бастап, ораза ұстап, 90 күн бойы, яғни ереже, Шағбан, Рамазан айларында ораза ұстайтын болған екен. Және бұл айларда қайырымдылық жасаған, сонда бір жақсы ізгі амалдарды істеген үлкен сауап болып есептелінеді екен. Міне осы пайғамбарымыздың хадистерін ескерген біздің жамағаттарымыз осы қаладағы әрбір мешіттерде жағдайы жоқ тіркелген әлеуметтік отбасыларға, әлеуметтік жағдайы төмен отбасыларға осындай бір көмектерімізді жасайық деген азық-түлік продукциясын тарату жұмыстары басталып кетті. Біле білсеңіздер, Шымкент қаласы қасиетті Рамазан айында осында азық-түлік тарату жұмыстарымен үлкен ауқымды жұмыс жасалады. Әрине ол Шымкент қаласының әкімдігімен қолдауымен болады. Барша Шымкент қаласының тұрғындарын, жалпы елімізді осы Шағбан, ереже байларын берекелі қылып, қасиетті Рамазан айларына аман-есен жетуімізді Алла өзі нәсіп етсін. Он тілді меңгерген ерекше жан туралы хабарыңыз бар ма? Бойындағы дертке мойымай бірнеше тілде еркін сөйлейтін Мейірхан Топанбай есімді жігіт Түлкібас ауданында тұрады. Өз ауылында полиглот атанған сыршыл жан 68 мың кітап оқыған. Ол олма дерсіз, тағдырдың даулы бұтағына сызат келтіріп, есеңгіретіп кетсе де өнерге ғашық жүрек иесі қолынан қаламын тастамай, әдебиетшілігімен көпшілігін таңқалдырып келеді. Тұла бойы дарынға толы Мейірхан жайлы келесі бейне сюжетте. Түлкібас ауданына қарасты Тастұмсық ауылының тұрғыны Мейірхан Топанбай замандастардың ортасында полиглот атанып кеткен. Ол түрік, парсы, неміс, грек, испан, армян, поляк, тәжік, француз және ағылшын тілдерін жетік біледі. Орыс тілі мен әдебиеті пәнінің мұғалімі мамандығы бойынша жоғары білімді полиглот қазір итальян тілін үйреніп жүр. Сондай-ақ шет тілдегі әдебиеттерді қазақшаға аударып, жинақтар құрастырумен айналысады. Бұған дейін «Ақиқаттан аттамай қатты» аудармалар кітабы шығып үлгерген. Тек мен анам басын бастап негізін салып берді, одан кейін мектептегі мұғалімдерде әсер етті. Менің ортам сондай тіл білетін адамдарға құрмет көре бастадық. Мен өзім тілші болуды армандағанымда, тілші деген мен үшін көп тіл білетін адам болды. Мен қазір тілші деген журналист дейміз ғой, ал менің ұғымымда тілші деген сөз көп тіл білетін адам тілші болды. Сөйтіп біздің ауылымызда өзге ұлт өкілдері болды, не болды, содан кейін менде махаббат пайда бола бастады. Неге маған үйреніп көрмеске, маған неге біліп көрмеске деп. Сөйтіп әжем де сондай тілге деген махаббатымды байқаған шығар деп ойлаймын. Ағылшын тілі, неміс тілі кітаптарын жіберіп, сол мен анам біртіндеп үйрете бастады. Одан кейін мектепке бардым, мектепте де үйретті. Мен осы жерде бала кезімде маған сабақ берген бұрын үлкен шет тіл пәнінің мұғалімі болған, кейін бастауышқа сабақ берген Өзепа деген апайымыз болды. Сол кісі үйге келіп оқытып, содан менің тілге деген махаббатым біртіндеп арта бастады. Сосын осы мектепке келдім, Амангелді мектебінде оқыдым, одан кейін осы мектепке келдім. Бұл жақта неміс және француз тілін оқытты, Ұрсүл Әмировна деген сол кісі одан бетер дамытты. Сонан кейін университетке бардым, университетте де жақсы оқыдым деп айта аламын. Себебі екі оқуды да немен мемлекеттік немен бітірдім, біреуі ректордың грантымен, біреуі немен. Сонымен мен оқыған университет Әбдімұса Қуатбеков атындағы Халықтар достық университеті. Рабиға Әбдімұса қызы Қуатбековаға үлкен алғысымды білдіремін. Себеп ол кісі мүмкіндіктің бәрін берді, шамасы келгенше мүмкіндіктің бәрін сыйлады. Мен де университетімнің атын
жоғары деңгейде көтере алдым деп ойлаймын. Мейірхан Мейрамбекұлында бірінші топ мүгедектігі бар. Туғаннан сал ауруына шалдыққан, көзі де әлсіз көреді. Денсаулығына әрдайым күтім қажет. Дегенмен, жігерлі жанның өмірге деген құлшынысы жоғары. Әрдайым ізденіп, өзін жетілдіріп отырады. Ең бастысы, мүгедек болсам да масыл болғым келмейді деген қағиданы ұстанады. Тағдырдың жазуымен, енді тағдыр деген ол тұлпар ат сияқты ғой. Бірге бірде оңға, бірде солға жығылады. Сол сияқты мен тағдырыма талайлы тағдырымыз деп айтамыз ғой енді. Сол тағдырыма мүгедектік жазылыпты. Бірінші топтағы мүгедек туғаннан бала кезден сал ауру деген. Енді ол кезде мен туған жылдары сал ауру деген ауруды толыққанды қандай ауру екенін жұрттар білмейтін. Мектепте оқыған кезде біздің қоғамда оларға не қылмайтын. Толыққанды бұл аурудың мәнісіне, бұл аурудың жай күйіне, бізге қандай қолдау көрсетілу керектігін көп жерде білмейтін едік та. Бертінгерле уақыт өте келе, қазір мен салыстырып, биылғы, мысалға, 2023 жылмен 1994 жылды арасында, 94-те тәуелсіздік енді алып атқан елең алаң шақ. Ол кезде балапан басымен Тұрымтай түсімен кеткен кез. Сол кездің өзінде әкешім мені қаратты, емдетті, мен осы жерде әжеме алғысымды айтам. Әжемді өте жақсы көрем, әрі де мақтан тұтам сондай адам немересі болғаныма, неге десеңіз. Мен әжем ақылды адам болды, аты Жұмагүл, атын Жұмаш деп айтатынбыз. Енді Жұмаш әжем өте бір дан адам болды. Шын мәнінде өмірге бейімдеуге, менің мынау өмірде не дейді, қандай қиындық болса да, не болса да жеңілмеуіме сол кісі үлкен септігін тигізді. Былай қарағанда үлкен мектеп бола білді. Мейірхан қазіргі таңда Түлкібас аудандық орталық кітапханада қызмет етеді. Таңертеңнен келіп, кітаптарды түгендеп, оқырмандармен байланыс орнатады. Түрлі мәдени шаралар ұйымдастырады. Кітапханашы жігіттің бұл талпынысын көрген жерлестері де қолдау көрсетіп, жігер беріп жүреді. Мейірханның өзі де кітапты көп оқиды. Бұған дейін 68 мың кітапты оқып тауысқан. Бұл бір күнде бола салған жоқ. 18 жыл уақытым кетті. Университетке түскеннен кейінгі аралықта мен университетке дейінгі аралықпен университеттен кейінгі аралықта бізде университетте әр айға, әр аптаға апай 14 кітаптан қоятын. Әр аптаға 14 кітапты тез бітіріп тастасақ, тағы да 14 кітап қоятын. Сөйтіп-сөйтіп жеткен жетістігіміз. 7 күнге 14 кітап қоятын. Мен ең алғаш оқыған кітабым Шыңғыс Айтматовтың атадан қалған тұяғы. Одан кейін сол екеуін параллель қатар оқыдым. Бір кітап Решат Нұрбектекиннің Бозторғайын оқыдым. Бозторғайы мен қатты көңілімде қалды. Бозторғайда бір әдемі сөз бар. Дүниеде адамның бақыты да, қайғысы да жүрегінен. Жүрегінде қандай ой, қандай тілек, қандай ниет болса, сол айна қатесіз өмірде орындалады дейді. Енді Решат Нұрбектекинді мен өте жоғары бағалаймын. Түрік әдебиетінен Решат Нұрбектекинді, түркмен әдебиетінен Мақтымқұлұлы Фрагиді, Әзірбайжан әдебиетінен Ибрагимбеков ағайды мысалға ғана сол кісінің кітабын оқып шықтым тағы да. Әдебиетте мысалға өзбек әдебиетінен жиі оқып тұрамын, Әлішер Науаидың дастандарын оқып тұрамын, шығармаларын оқуға тырысамын. Қазақ әдебиетінде маған өте қатты ұнайтын жазушы Мархабат Байғұт деп айта аламын, себебі осы Мархабаттың елінде отырып Мархабат атамызды айтпай кеткеніміз Мархабат атамыз батасын берген. Енді қалай айтсам болады, текті адам болған ғой ол кісі. Біздің Шұбайқызылды қандай дәрежеге жеткізді, түркі дүниесіне тауып істелісін қандай дәрежеге көтерді, оның барлығы бір адамның ғұмырын қажет ететін еңбектердің бәрін жасай білді. Сегіз қырлы бір сырлы Мейірханның бойына білікті ұйымдастырушылық қасиетте дарыған. 2019 жылы Шымкент қаласы Халықтар достығы университетінің ректоры Рабиға Қуатбековаға хат жазып, үміт керуені акциясын өткізуге бел буады. Оқу орны басшылығы қолдау білдіріп, сол уақыттан бері тұрақты түрде өтіп келеді. Кейіннен тіпті үміт керуені акциясы облыстық деңгейге көтерілді. Қолдау өте жақсы болды, себебі Рабиға апайдың папасы Әбдімұса
Мұратұлы Қуатбеков 2011 жылы мен осы мектеп бітіргеннен кейін ол кісі шыны керек Әбдімұса ата өзінің батасын берген адам. Мен оны «Мың баланың атасы» деген кітапта да жаздым. Атаның өзі сондай бір дегдар адам болған. Ал Рабиға Әбдімұсақызына жазған кезде бұл ұсыныс сол атаның айтқан сөзінен басталған. 2011 жылы осы облыс көлеміндегі мүмкіндік шектеулі 11-ші сынып бітіріп отқан балаларды жинап ата не кездесу ұйымдастырған. Академик, химик ретінде өзі университетінде. Сол кезде айтқан, осы мүмкіндігі шектеулі азаматтарға арналған байқау керек. Соны кім іске асырады екен деп. Сосын жылдар өтті, 2019 жылы сол жобаны мен қолға алдым. Сол үшін Рабиға апай қолдады. Екінші 2020-да өтті, 2021-де өтті, 2022-де өтті. Биыл енді биылғы жылы 2023-де де өтеді деп ойлаймыз. Себебі биыл Түлкібастың 95 жылдығы. Себеп естеміз қағандай қаған осы жерде сұлтандық құрған жаңа ғана айттым. Сондай текті елдің ұрпағы ретінде осы биыл да сол шараны жалғастырамыз деп ойлаймын. Ал Рабиға апайдың ойы бастапқы кезде былай болды. Мүмкіндігі шектеулі азаматтардың несін Шымкентке шақырайық деп, Шымкентте өткізейік деп. Ол нәрсеге мен айттым, бірінші кезекте біз үміттің керуені тоқтамасын деген сөздің идея авторы. Осы Түлкібастан бастайық деп ұсыныс жасадым. Сонымен 18 мұғалім, профессор оқытушылар құрамы болып осы жерге келді. Сөйтіп өткізген болатынбыз. 2019 жылы өткіздік бірінші мәрте. Қайтпас қайсарлықтың үлгісі бола білген Мейірхан бұнымен тоқтамақ емес. Тағдыр тәлкегіне қасқая тұрып, сыны мен қатеріне мойынсынбай әр қадамын нық басуда. Тау қопаратын талабы тұрғанда зеңгір көкті бағындыратын сөзсіз. Себебі адамның рухы өлмеген жерде өміршеңдік салтанат құратыны ақиқат. Нұрқанат Жарылқап, Райымбек Әмзе, Айғақ қоғамдық телеарнасы.